Шымкентте жарылыс ұйымдастырды деген айыппен тағы бір жігіт сотталды. Ол 5 ай бұрын Чапаевка елді мекенінде ұсталған болатын. Тәртіп сақшылары 20 жастағы күдіктіге өткен жылдың 42 айында жергілікті тұрғындардың бірінің ауласында жарылғыш зат қойды деп айып таққан. Соның салдарынан 23 жастағы келіншек зардап шегіп ауруханаға түскен болатын. Осы істі қараған судьяның айтуынша, айыпталушы осы әрекеттер арқылы бұған дейін жарылыс ұйымдастырған үшін сотталған азаматтарды ақтап алмақ болыпты. Қылмысты тергеу барысында тергеу органдарының әрекетін басқа жаққа бағыттау мақсатында Өмірбаев осы әрекеттерді жасады деген айып тағылған. Оған түпкілікті 6 жыл мерзімге бас бостандығын айыру жазасын, оны түзеу колониясының жалпы режимде өтеуді белгіледі.